Қайырлы кеш барша қазспорт арнасының көрермендері, барша волейбол сүйер қауым қазспорт арнасының эфирінде. Волейболдан 29-шы Қазақстан Республикасының чемпионаты ұлттық лига плей-офф кезеңі Ертіс пен Алтай екі командалар арасындағы кездесу. Баятау спорт кешені Павлодар. Әрине, алан қожайындары Ертіс командасы, қонақтар Алтай 2. Кеше бұл екі команда арасындағы кездесу өтті, өздеріңізде тамашаладыңыздар, және Алтай 2 командасы басым түсті. Енді міне бүгін жауапты кездесу. Встречается очень интересный коллектив Иртыш против Алтай 2. Вчера, да, действительно, сенсация была. Никто не ожидал, что команда Шита Каичи так легко выиграет у команды Вячеслава Ходуса. 20-25, 22-25, 19-25. С таким счетом выиграл коллектив Шита Каичи. И всегда отмечают, что очень симпатичная команда Алтай 2. Несмотря на то, что команда расположилась в подвале турнирной таблицы регулярного чемпионата, она себя влюбила благодаря отношению к делу. Благодаря и тренеру Шита Каичи. Очень интересный такой пик. Главный тренер. Алтай 2-нің ойыны өте жақсы, қазір өте жақсы. Енді бір жылдан кейін келесі маусымда қалай, қандай өзгеріс болатын, бұл айтпаса түсінікті. 25-19 допты қабылдай алған жоқ Ертіс. Сонымен Алтай 2 бірінші партияда жеңіске жетіп отыр. 25-19. Ибраева. Самал. Сәния. Және Перизат. Илей қағазыр тағы да қорғанысты өте жақсы. Кохан. Перизат. Сәния. Самал. Ибраева. Я. Ай, тамаша, я мене қазір 25-22. Осылайша енді бұл ойынның екінші партиясында да жеңіске жеткен Алтай 2. Жалпы есеп 2-0. Допты асырды, ал қазір енді Сәрсенбаева алғашқы шабуыл, бірақ тағы да қазір Светлана Эрфурт. Алаңға доп түсіре алған жоқ. 1-0 тағы да Шита Каичи командасы үшінші партияда алғаш орын. Зинат Қадырбекова. Сәрсенбаева. 23-те 18 есебінде 24-18 өзгерді. Матч бойы ендеше, қадірменді көрермендер. Облыстық спорт басқармасының басшылары отыр, бұл жерде солардың алдында енді осы бір арнайы қонақтардың, мамандардың алдында отырып жатыр. Шынымен де енді өте қиын ұяттау болды. 3-0, кеше де 3-0, бүгін де 3-0. Міне Алтай 2 командасы жеңіске жетті. 25-19, 25-22 және 25-18 есебі тіркеліп отыр. Және назарларыңызға рахмет, қадірменді көрермендер. Алтай 2 командасы жеңісімен құттықтаймыз. Қазспорт арнасымен бірге болыңыздар. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.